Алматы орталық мешітінің азан кейзет сайты ұсынады. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قرمت باورлар قرمت جماعت الله تعالى баршамыздың баскен қадамдарымызға сауаптан жазып күнәларымызды кешіріп өзінің алдында дәрежелерімізді өсірсін иншалла. Бүгінгі кішкене сіздермен бөлісетін тақырып бұл мешітке байлану. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам Абу Хурайрадан жеткен хадисте айтады: «Ахаббул биляди иляллахи масаджидуха». Жердің бетіндегі ең Аллах тағалаға сүйкімді жер ол мешіттер деп айтқан екен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам. Енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның да Мәдинаға хижра жасағаннан кейін де ең бірінші істеген амалы ол мешітті тұрғызу болған екен, мешітке кіріскен. Өйткені ол мешітте мұсылмандардың жүректері жай табады. Қандай да бір салиқалы кісі болса, оның басындағы мәселелері шешілмей тұрған түйіндерінің барлығын мешітке келіп Алламен сырласып, Алламен бөлісіп солай ғана шешетін болған екен салиқалы кісілер. Аллах тағала Құран кәрімде айтады: «Аллаху нуру самавати валь арди». Аллах тағала аспандар мен жердің нұры. Ол қайдан нұрды аламыз деген кезде «фи буйудин». Ол мешіттерден, Алланың үйлерінен табасыңдар ондай нұрды. «Әдин Аллаху ән турфаа». Аллах тағала ол үйлердің дәрежесін көтерген дейді. Және «Әдин Аллаху ән турфаа ва йузкара фиха исмуху». Және ол жерде Аллах тағаланың есімдері аталады. «Юсаббиху ляху фиха билғудуи валь асал». Және ертелі уақыттарда, кешкі уақыттарда Аллах тағаланы зікір етіледі дейді. Сол сияқты енді Аллах тағаланы ол зікір ететін әрине біз бен сіз, мұсылман жамағаты. Бұл мешіттің көркі, бұл тек ішіндегі жамағатымен ғана көрікті. Бұл мешітке жан беретін тек біздер мен сіздер. Құранда Аллах тағала Тәубе сүресінде айтады: «Иннама яъмуру масаджидаллахи ман амана биллахи валь йаумил ахир ва ақама ас-салаа ва ата аз-зака ва лам яхша илляллах фа аса улаика ан якуну миналь мухтадин». Шын мәнінде мешіттерге жан беруші ол иман келтірген, Аллаға иман келтірген, ахирет күніне иман келтірген және намазын толық орындаушы, зекетін беруші және Алладан басқа ешқандай еш нәрсеге иланбайтын, қорықпайтын және осы адамдарды Аллах тағала тура жолға бастауына үміт бар дейді Аллах тағала. Енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның мешітінде бір әйел кісі болған еді, білесіздер. Ол қызметші, жүрегі мешітке байланған әйел кісі еді. Сол бір күні пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның көзіне 2-3 күн көрінбей кетеді. Сонда сұрайды: «Пәленше қайда?» қызметкер. Сонда сахабалар айтады: «Я Алланың елшісі, сізді сол уақытта мазаламайық дедік. Бұл кісі қайтыс болып кеткен еді, біз барып жаназасын оқып тастадық» дейді. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам кәдімгі жүзінен ашудың ізі көрінген дейді. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам: «Неге мені ескертпедіңдер? Неге мені ескертпедіңдер?» деп айтқан екен. Сөйтіп өзі қабірінің басына арнайы зиярат ету үшін барған екен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам. Бұл дәреже не үшін деген кезде, ол әйелдің өйткені жүрегі Алламен және оның мешітімен байланған кісі еді. Бір күні пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам сахабаларымен өзінің мешітінде аср намазын оқиды. Аср намазын оқығаннан кейін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам шығып ақшам намазына келген кезде кейбір сахабалар топтасып отырғанын көреді. «Мә әжіләсәкум хәдә». «Бұл отырыстарында не себепті отырдыңдар? Не отырғызды сендерді?» деп сұрайды пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам. Сонда олар айтады: «Біз Алланы зікір етіп отырмыз және бір намаздан келесі намаздан арасында намазды күтіп отырмыз» деп айтады.
Сонда пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям: «Аллахи, мә әджеләсәкум илля хәза», Алла мені ант етіп, айта аласыңдар ма, тек осы үшін ғана отырмыз деп үш рет сұрайды. Олар үш рет «Валлахи, е Алла нәрсе, тек осы нәрсе отырғызды бізді» деп айтады. Сонда пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтады: «Ушхидукум, сендерді куә етейін, анналлаһа азза ва джалла юбахи бикумул мәләикәта», сендермен Аллах тағала арасында періштелердің алдында мақтан етіп тұр ғой дейді Аллах тағала. Сонда біз мешітпен қаншалықты байланамыз, мешітпен қаншалықты уақытымыз өткіземіз, Аллах тағала біз арқылы періштелеріне мақтанады екен. Енді бүкіл өміріміздегі уақыттардың барлығын осы уақытқа дейін есептегенде, біздің мешітпен байланған, мешіттің ішінде отырып Алланы зікір еткен уақыттарымыздан артық, одан абзал ешқандай уақыт таппаймыз. Құрметті жамаат, біздің мешіттен байлануымыз тек қана бұл өзіміз үшін ғана екен. Біз өзіміздің иманымызды арттыру, уақытымызды жүйелеу және өмірімізді жүйелеу барлығы мешіттен байланысты. Бұрынғы кісілер, сахабалар, табиғиндер, ізгі кісілер барлығын қарасаңыздар, тек мешіттен байлануы өте істерінен, амалдарынан көрініс тапқан. Бүкіл мәселеміз біздің тек мешіт арқылы шешіледі Алла қаласа, иншалла. Субханакаллаһумма ва бихамдика, ашхаду ан ла илаха илля анта, астағфируха ва атубу илайк.